Мен ерлан бейсенұлы және әйелім гүлзира ахметқызы. Біз қазақстан республикасы толыққанды азаматымыз. 2016 жылғы 12 айда қытай халық республикасының нұлқа ауданы жағаластай ауылы сентерлі мектебінде 2000 жылдан 2016 жылға дейін қызметте болғанбыз. 2016 жылы 12 айда қызметтен шегіру докладын жазып, қатысты рәсімиаттарын артымызда қалған келініміз Ақжамал Еркебайқызына қайта-қайта барумен нұлқа ауданық тәртіп тексеру комитеті және жағаластай ауылдық сентерлі мектептің қатысты қызметкерлері барып қол қойдырып алып, біздің қатысты қызметтен шегіну жұмыстарымызды бітіретіндігіне қағаздарға қол қойдырып алған. Осы қағаздар арқылы бізді қызметтен нұлқа аудандық тәртіп тексеру комитеті және нұлқа аудандық партком халық үміттері ішкі жақта қызметтен шегіндіріп қойған. Алайда мемлекеттік қызметтік системадан, мемлекеттік жүйеде қызметкерлердің жүйесінен бізді шегіндірмеген. Бұл жағдайды біз Қазақстандағы Қытай халық республикасы консулдығына барып, осы жақтың толыққанды азаматтығы болғандықтан Қытайдағы тіркеулерімізді, яғни азаматтықтарымызды өшіруге өтініш еткенімізді, паспорттарымызды қидыруға барған уақытта олар сендер Қытайдан халық республикасынан әлі қызметкерлер екенсіңдер, мағаштарың әлі тоқтамапты деп компьютердан системалық жүйеден өшпегендігімізді көріп, біздің паспортымызға жазып берген еді, ескертіп. Содан бері біз бұл жағдайларды түрлі қозаулар жасасақ та ешқандай өнім болмады. Біздің түрлі осындай азаматтықтан шегінбеу жағдайларымыз түрлі істерімізге, түрлі жағдайларымызға кедергі келтірді. Мен Қытай халық республикасы нұлқа ауданы тәртіп тексеру комитеті парткомынан шағым жасаймын. Себебі олар біздің ай сайынғы айлық, мемлекеттен бөлініп отырған айлық кірісімізді айлығымыздан қазынаға кіріс ретінде кіргізіп, бізден пайдаланып қатысты өзінің жоспарлы жұмыстарын атқарып отыр. Мен осы айлық кірістен пайдаланып атқарып отырған ақшаларды жинақталғанынан мынаны талап етемін. Осы пәлен жылдан бері қарайғы айлық кірісімізден бізге 30%-да 50%-ын айлық кірісімізден қайтаруды талап етемін. Өйткені біз бұл жағдайларда бізден пайдаланғандығы үшін көптеген рухани және заттық басқа да кедергілерге жолықтық. Осыны төлем ретінде талап етемін. Екінші, мен Ерлан Бейсенұлы және Гүлзира Ахметқызы осыдан бұрын үш ретке арыз беру барысында біздің айлық кірісімізден, еңбекақымыздан жинақталып отыратын қартты қамсыздандыру менен құрылыстану сомасын бізге қайтаруды талап еткен болатынбыз. Олар осы арызды қабылдағаннан кейін бізге қайтаратындығын және түрлі жазба сипаттарды беруді талап еткен еді. Сол сипаттары бойынша біз өтініш жаз деді, өтінішін жазып бердік және кадрларға, бітіретін кадрларға біздің атымызда бітіретіндігі турасында өтініш жазуды талап еткен. Сол бойынша біз барлығын істеп бердік. Алайда түрлі бұлтаққа салып міне әне менен бізді 3-4 айға созып келе жатыр. Сондықтан мен тағы құрылыстану қаражатыменен өзіміздің айлық кірісімізден жинақталған қартты қамсыздандыру қаражатымызды бізге қайтарып беруін талап етеді. Біздің осы барыста бізге қатысты менің атымдағы банк картаны ғана қалған, әйелім Гүлзира Ахметқызының атындағы банк карточкасы түгелдей жойылған. Осы сылтау етіп бізге бітіріп бермей отырған еді. Алайда осының шешімінде барлығын
болатындығын өздері айтып алып, өздері сөзден танып отыр. Мен осы жұмыстарымның шешім болуын, жәрдем беруді Қазақстан Республикасы президентінен және сыртқы істер министрлігінен халықаралық адамдық құқықтар ұйымынан осы жұмыстарымның шешіп беруін сұраймын. Және біздің осындай жағдайларға тап болып отырған жағдайларымыздан хабардар болып, бізге жәрдем беруін сұраймын.